Саламу алейкум, хурметли жамағат, эфирде жаңылық ба, студияда Жүккаланы Руслан. Озған иықта болған эмбағын ал жаңылық бан үшін қысқа айтып білдіребіз. Қарача Черкес Республиканы башысы Темрез Анарашы түшіру ұланы 8 март ба алғышылап қырал сауғала берді. Қарача Черкес Қырал телевидениеда Республиканы саулық сақлау министері Бларос Патрепнадзор ба медико-социал экспертизан тамадасы ачық эфирде сөйлештілі. Қарача шахарны медиклер коронавирус ауруа қаршы милетлеге прививка етуіні мейік даражаға бардырадыла. Қарача шахарда Крал университетіні культура бла искусство институтыны кең залында Шевчишин Петрны Қарачай менеджерегімде деген сурат көрмечі ачылды. Республиканы башысы Темрез Анарашы көп жылланы урынуыда атларын мақтауба айттырған тұшыру ұланы қырау сауғалабла алғышылады. Аннан бұл сюжеті бізге қарағыз. Жыл сайында Қарача Черкесияны башчысы Темрез Анарашыт көп жылланы ішлеп атларын мақтауыла айттырған тұшыру ұланы 8 март байрам бұла алғышылау чанды. Бұл да алай урынуыда атларын айттырған врачылаға, ұстазылаға, жершілікте, малчылықта, башқа санағатлада ішлеп бүтөв жашауларын ашырып барған тұшыру ұлаға көп сәбилені өстірген аналаға қырал сауғала берді. Я хотел бы, чтобы хорошее настроение, работа близких продолжались для вас не только 8 марта, а круглый год. Также ввиду нынешней непростой ситуации, хочу отдельно поблагодарить наших врачей, медиков за то, что вы круглосуточно находитесь на работе. Сказать честно, я думаю, что нет таких мужских профессий, с которыми сравнились бы женщины. Еще раз присоединяюсь ко всем поздравлениям, которые прозвучали накануне ваша адрес. Будьте счастливы, милы, очаровательны, уверены в себе. Щедро дарите окружающим свою доброту и ласку. Без вас солнце не солнце и весна не весна. Пусть каждый ваш день будет особенным. И каждый день для вас найдется повод улыбнуться. Ну а мы, в свою очередь, мужчины, будем заряжаться от вас силой и энергией, готовыми быть всегда для вас поддержкой и опорой во всем. С праздником, с 8 марта. Мы бүгін бұл арю жерде, бұл арю залда поздравлениялары, халқыны, признаниясы бек бағалыды. Төк құралы тұшыруларын алғышылайма, насып, саулық, хаманда да бетлерінен қуанч кетмейін тұрурча, әр кішілеге білек болып жашарча, өмірлер ұзап болсын тұшыруларымызды, саулықты болсын. Қиын жыл болғанына да қарамайын ұл жетішімлеге жеткенлен салылары көпті. Ол затын Черкес Республиканы башчысы да. Іште қиынын тапқаннан сонра да қырал аңа ес бөліп, ұлы баға берсе, аннан сыйлы сауға бола болмаз жашауда. Жанкөзені Медина Бердилан Расул жаңылықла Черкес шахар. Озған күлледе Республиканы саулық сақлауының министрі Шамал Ланиказин ба Роспотребнадзорын тамадасы Бескакотов Сергей, медицина социал экспертизаның тамадасы Аргунова Зурида, аны Блаберге саулық сақлауының министерствоның ішчілері Қарача Черкесияны Қырал телевидениясының студиясына келіп, ачығы эфирде сөйлештілі. Аннан толық апар Халкечтан Узумратының сюжетінде қарағыз. Бүті дүнияны үсіне жайылған коронавирус ауру бізні республикада да кесін білдірді танытты. Бұса ашықты ол бүті дүниядан әмді республикабыздан аз-аз кетіп барады. Коронавирустан ауруғаннан сонра адамланы жашаулары қаллай болықты. Вакцина әтілерге керекмеді, аңға қаршы шыққан ол ауруға керек түлмеді. Ол әмді аны кебік керекли соруғланы қазырлап, ашық эфир әтерге мұрат бұла. Бізні фахмолы журналисті біз Қорқмазланы Руслан, Қарача Черкес Республиканы саулық сақлауны министрі Шамал Казимля ачық эфир этерикте. Руслан, мапса ачықта, ачық эфирге хазырланаса, қалай мұратпыла еткенсе, қалай соруларың болуқла сенанда? Энді коронавирусның заманында кімнің саулығын қалай баққанын, кім қалай өлгенін, кім саулай қалай қалғанын бүгін сөгерек түлбіз. Өтті кетті, китапның бетін айландырған шайландырықпыз. Тамлағы жашауыбыз коронавирус ба қалай болуға кереклісіне, оны өтерге керекті. Көпле сау қалғанла, саулықларын саулықлар бұттан даман болғанды, реабилитация қалай терге керектенің сора, көп адамда сорады, коронавирус па ауруғанлағы инвалидность беріліктмеді, қаллықмады, вакцинацияның үсінде соруыла көп түлемайна. Ма бұл қадар сору эфирін алында келінеді, эфирін заманда ома көріс қалылы бір қызып тұрса да телефонлары біз. Аны тұшында Руслан бұлай әйім керекли сору, бұлай адамла сөйлешелі телефон ашадыла, сізге әйім керекли, әйім жайылған сору ол қайсыды?
Эмче алган сору тамблагы жашау коронавирусла байламлы калай болуп тур. Реабилитациянын үстүнөн көплө ачык айталы, коронавирустан соро башыбыз кеткенче болуп турады. Ал себептен психология болушулук милдетке калай тилликте. Аны була көплө психиатрлерге жүргө ыйлыккан этедиле. Ал себептен адамдын саулукларына ким караракта адамла барга уялы эселе. Отма бул сорууга жооп бергебе керекти. Бүтүн дүйнөгө жайылган коронавирус биздин республикадан кете барады. Ол ауруга каршы вакцина чыкканды. Алайда көп адам аны эттерге коркуп, заманны созуп барадылар. Маалай эмне керектүү ушагы тер үчүн биздин студияга Карачи Черкес Республиканын саулук сактоо министри Шамалланы Казим келди. Биринчи ауру келген заманда адамга көп инжилген эле. Аны керти кыйын ауру болганын аңлап, кырал жандан улуу болушулук болганды. Талай госпиталь ачылып, адамдын ауруларын баккандылар. Карачи Черкес Республиканын саулук сактоо министерствосунан дарман дары табылганы хакты. Ауругалдын саулукларына карайт кеслерин аямай көп врачла, медсестрала, ала кибик медицина колукчула, суткалабла үстлеринден маскаларын алмай, кийимлерин тешмей ишлегендиле. Ма бүгүн саулук сактоону биздин республикада министрича бизге карагалганга не зат айталыксыз. Бүгүн амалсыз керекмеди ма бул вакцинаны этерге? Вакцинаны этерге керекти. Мен кесем ауруганмы, аурумасам, мен кесеме вакцина этерегем. Республика жашаган адамларга кесигизни саклагыз, вакцина этигиз, доктурлар айтканны этигиз. Аллах саулук берсин, көп жылланы, Аллах сиздин жашатсын. Карачи Черкес Республиканы саулук сактоо министри Шамалланы Казим ачык эфирде адамдын көп түрлүү сурууларына жооп берди. Республиканын жамаатына да саулук тиледи. Саулугуна хар бир адам да сак болурга, аны сакларга керекти. Вакцинаны да амалсыз эттерге кереклисин чертти ол. Калкечилене Зумрат Босталлан Али жаңылыкла. Курметтүү жамаат, энди убак аба болумунун үстүнөн хабар айтабыз. Республикада бүгүн да тамбла хава болун суукка айланганды. Күндүз булут басып кар жаварыкты. Орто тергөө бул күндүз 2-8 градус, кече 2-4 градус болуп узлатады. Тау районунда андан да суукту, кар жаварыкты. Күндүз 4-6 градус жылы болсо да, кечеси 7-8 градуска дейин түшөрүптү. Теберде Дамбайдар кызда жаумла улуу болуптур. Черкес шаһарда бүгүн да тамбла да кар жаап күн амалла келиптили. Күндүз 2-4 градус суукулук, кечеси андан да төбөн 6-8 градуска дейин түшөрүптү. МЧСнин кулдукчулары жолго тайгак болгон себепли жүргөн транспортчуларды сактыкка чакырады. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 золотой. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Багдасаровых «Планета 13». Садово-огородный центр «Симбат» предлагает все для весенней посадки. Семена, удобрения, укрывной материал, средства для весенней обработки сада. Ждем вас по адресу Черкесск, Балахонова, 70. Телефон 21 70 71. Биберленд. Миру сыр. Продается участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодежная, 58. Цена договорная. Телефон 8-938-034-85-23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый,
и широким кругозором ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Карачай Черкес Калкеле радиокомпанияны Карачай бөлүмүнө ана тилин иги билген, кескин арю сөйлөшкөн журналист да берүүлөнү бардыруучу керектир. Ишке кирге излегенлиги биздин телефонубуз. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Карачай шахар округунун медицина кулукчулары коронавирус ауруга каршы вакцинаны этип башлагалы алай көп болмаса да, бүкүл эле 600-дөн аслам адамга укол эткендиле. Анысынан бул сүрөттө бизде хабар айтабыз. Бүтө жердин үстүнө жайылган коронавирус ауру жылдан атлады арабыздан кетмегенди. Медицина кулукчулары алимле ауруга каршы вакцинаны эм алга Россияда чыгарып милletке бергендиле. Алай аннан кестерине прививка эттирге коркуп, бирер түрлүү сылтау табып турганлар бардылар. Биз Карачай шаардык поликлиникасына барып, анда бу иш калай барганына карадык. Биринчи кестерде прививка эттиргезген адамлар врачтарга түбөп, саулукларын тинтиредилер, анализди бередилер. Лайпалланы Абризабла Эркелен Владимир уста врачтар келген адамлардын саулукларына карап, айрым сүйлөшүп, вакцинага жибередилер. Bu işke ullu es belediye balinsanın baş vuracı Mutçalan'ı Kazbek'la baş vuracın zamesli telepaliklinikanın tamadası Çotçalan'ı Süzan'ı. Vaksinasyonu kabinetine gelip, bulayga gelgen adamlara tübep uşağı atedili. İnfeksiyon bölümünün tamadası Köpçalan'ı işlegen Temrezan'ı Glafer abla Çotçalan'ı Süzan'a kallı madarlap olganından aittiler. Biz Mablay'da vaksinasyonu bacarga küreşebiz. Вакцинабыз көптү, жетеди. Вакцинаны эки кере терге керекти. Бир этапы 21 күннен экинчи этапы. Келсегиз биз СНИЛС-сигизни сурабыз. СНИЛС-ны ала келегиз вакцинацияга. СНИЛС-пла федеральный регистрге жазабыз. 21 күннен экинчи этилгенден сура госуслуга сайтта. Сиздин сертификатыңыз болдукту. Районлага биз вакцина беребиз. Фельдшерли районлада этерге болдуктула. Кесигиз жашаган жерде фельдшерге сорсагыз, алада вакцинала морозильникте турадыла. Шахар улуу шахарды, шахардын төгөрөгүндө да элде барла, кыйын ауруп турганла барла. Ала эттиребиз деселе кеселердин разылыктары бар. Вакцинаны кайдан прививканы сиз алага калай мадар этерге болдуңуз? Алага выездная бригада барады. Врач була, медсестра барадыла да этедиле. Картлар бек кыйын ауруган ауруйдула. Алага этерге керекти вакцинаны. Бу күлөгө кеселерде биринчи прививканы эттиргендердин саны 1000 атлайды. Алай болгонго көплө заманны артка тартып, тамда бир сүкүнөтө турадылар. Бери кубушта жашаган Эркелен Рашид кесилген жүрөк ыраазылыгы менен
укол еттерге келгенде. Вакцинация кабинетіне врачы Керекяна Алина бла анкетаны толтырады. Биринчи мен сізге вакцинаны атын айтамы, гамковид вак болған, и дальше анкетаны заполнять етейік. Сіз мені атыңызны, тұқымыңызны бір айтыңыз. Керкенов. Рашида. Гербекте Радима прививка еттірген кабинетіне медсестрасы келген адамлаға қалай таплықла болғандан айтады. Мен етілерім сізден ауруғанда бек көптілі. Бұл ауру бек қиын ауруды. Көп адам өліп кетіп барадыла. Біз сүйген адамада бек көп адам кеткенділе. Врачла дей болсын ба, түз адамла болсын ба, ала бары да бек қиын ауырып кеткен адамла болғандыла. Қарт адамла бек сақпыр бол ос кесігізге. Бұл вакцинаны еткен қиын түлді. Бұлай етіп, хотя бы кесігізіне сақлаған етеріксіз. Бұлайда қағытланы анкетаны жараштырып, ошағына сұра прививка кабинетке кіреділі. Анда ішілген медсестра Лайпалла Наминат вакцинала халадиниклерді қалай сақлағаларын көргізді. Емді қалай еткелерін айтты. Мабубуз бірінші вакцинат. Мамыну алабыз, мабылай қар адамға. Хар етеребізіне алыбыла, адам қарап тұрғалайына, мабылай коробканы ачабыз, коробкадан бір чықны чығарабыз, мабылай бұзлап тұрады. Бұзлап тұрғанны қолыбызда еритебіз, қолыбызда қалай жәңіл ериді, сразу шприцке алып адамға дебіз. 21 күннен екінші вакцинаға келелі. Екінші вакцинабыз қызыл линиясы болғанды. Аны да топ-топ анынша ачабыз, бұлабарысында бұзлап тұралла. Хар бирин ма анда биринчи жазылыет, бунда экинчи жазылады. Аны да топ-топ анача эритип, прям на месте этерге керек болабыз. Ма бу вакциналаны ауштуруп, катыштырыча жок тумадар. Бу экинчи вакцина болганы билинип турат, кызыл линиясы була, экинчи жазылып турат. А мында ва биринчи вакцинада көк немеси була, көк сөзү була, биринчи жазылып турат. Буланы экси эки түрлү болганын көрүнүп турадылар. Мен кесме да еткенме, Аллаха шүкірла. Анама тама да еткенме, біріншісінде еткенме, екіншісінде еткенме, бегігі бегі аламат болып тұралла. Аллах сенге шүкірла, бірді бек қуанып тұрабыз. Еткеніме, аннан да бек қуанама. Бар қызға да айтырым, бағалы жамағатым. Еттіргіз, еттірсегіз, бір күн болмаса, бір күн қуанырықсыз. Бірді егізі дарманды. Привка етілі деп ештемді, кесім добровольна, кесім келіп. Ма сізді көрдік, прививка еттедім кесіме. Еттіргенім дағын күнеді. Өткен жыл көп адам өлді, қоншуды да, тиреді да. Үч адам бір семьядан, үч адам кеткелінде көрдік. Қорқып, қорқаны еттіребіз. Хайым, үйде қатанам барды, оқса біле барды. Сау сен жашара сөйебіз. Вакцинаны да егізді дейлі. Вакцина да егі вакцинат деп айтады ба. Мабайда еткен да бір, там әрі өткен, там егеткен түшір ұшық. Лайпалланы әмінат. Қалай еткен да білмесе, еткен сатты ачан да етмеді, әңлан да етмесе. Еткен қорқмаз, еттіргіз, кесіз көрген сөткен жылын қалай болан. Көп адам бар, еге адам бар кеткен діле. Бек еге адам бар. Әм Аллах сақласын. Бағалы жамағат, біздің де айтырбыз алайды. Заманы соза тұрмай коронавирус ауруға қаршы болған бұл вакцинаны еттіріп, тосағыз кесігізге де, үйдейгізге де егеді. Сөтсілен Ахмат Берделен Расул, жаңылықла. Карачай-Черкес Крал университетіне суратлау графика факультетіні кең залында Россия Федерацияның мақтаулы суратшысы Петр Леонидович Шевчишинны «Карачай мені жүрегімде» деп аталған сурат көрмечі ашылғанды. Аннан бұл сюжеті бізге қарағыз. Біздің таулы жұртымызды суратларын көпіле саладыла. Бері келіп қалқымызды жашаған жеріні арылуғын бір кере көрген екінші де қайтып келмей қалмайды дегенде бізді милетіні ақылман суратшысы Қырымшам қаллан ислам. Шевчишин Петрның суратлары да бізді қалқымызды жашаған жеріні табиғатыны арылуғын салыр үшін құру бері келіп қалмағанды. Ол сау болсын. Бұллай әріп сұратланы көп қыраллада Россияның ұлы шақырларында салып адамлаға көргізгенді. Аны егі таныған білген Қарасай Черкесияның мақталы сұратшысы Россияны сұратшыларының творчество сайызыны Қарасай шақарда председателі Маршан Құлланы Русланнан қапар сордық. Енді бізді табиғатымыз Аллахтан берген беге әріпті. Ол табиғатта ненше сұратшы келіп жазып, етіп, кеслеріні
немелеринде табигатка карап этсели сурат лайда табигатны карап эткенектелле кеслери. Ол табигатта караган көз көргөнү бирде бир не карт не бири этелмейт. Ол кеси була көзү була көрүп табигатка карап эткен ол кесек ичинде керти лай хавасын иги берген эди. Аны була келип үрөнүп туралар биздин тауларыбызда келип сурат салып. Бирлери 15 жыл, бирлери 5 жыл, 7 жыл. Лайда дом майыны, тебердини, шам тебердини, урупну, зеленчукну табигатларын эткен. Бу көрмүштө 98 суратты бар. 2 этажга салган. Петрга, Шевчишинге биздин табигатыбызды, биздин тауларыбыздын чегетибизди суратын салып, биздин атларыбызды көгүзөт мактап бергенине бек улуу сый береми. Өсүп келген жаш төрүүгө да көрүп, аңлап жүрөктөрү кубанып. Мында кафедранын тамадасы көп жылдан студенттиге билим берген Эсек Кулан Казимир да булай суратчыны салган ишлерине улуу маанасы болгонун чертти. Сиз көргөн ишли бояу була салынган орусча масляная живопись дейли мына. Шевчишин Петр Леонидович деп Краснодарский крайда жашаган художникни ишлериле була. Ма кесине да выставканы аты Карачай мени жүрөгүмдө деп турат. Карачай в моём сердце деп выставкасына атына да алай айтып, булай да ишлерин көп ишлерин тизгенди. Бу выставкага да келип караган көп адам, студенттер тышындан шаһардын адамдары, шаһарда иштеген адамдар, окуган сабиле келип карайдылар. Бек эги иштеткенде, бек арыу иште. Мына бек кыйын, бек көп кыйын салып алай эткенде бакылым алай эткен үчүн десең, булай этерче адам бир күнгө болуп калмайды, булай фахмул адам. Көп күнлөрүн, көп жылларын иштеп, ол жылларын иштеген затлары булай да уже фахмусаны була белгил болуп башлай. Бу ишлеге кесине улуу үлүшүн кошкан тамада устаз Завочна окуудан институттун директорунун замеси Теле Пахмулу жаш бүжилени Асхатты көпле таанылды. Булайда көп иги зат барды, айрыу зат барды. Особенно бу жаш төлүгө маблага карап кесибиз көрмөй турган затларын да көп айрыу жерлерине көргөн этесе булага карап. Институт культура искусствонун ичинде булай зат бай күрөшкөн сабиле көп деле. И кайда молтушундан келген адамны бир түрлүү көрүмү салганы сурат и биз үрөткенде бири-бирине келиштирип көзүтүп кайдам маблага да карагыз биз айтканды аңлагыз деп алага ол бирттан долуу эме болуп жарайды. Шевчишин Петрду булайда кабыргалага сыйынбаган бир сураты барды. Аланы бир кабымы экинчи этажга салынганды. Жүзгө жуук бардылар. Милletimizдин ишин жашоон көрүшкөн суратларга карасаң аланы айрылыкларынан көзүңө ала алмайсың. Мында Домбайны, Архызны, Тебердини, Урупну, Зеленчукну дагы да башка элден арайылганы, жерлерин сууларын салганда калмай, улуу хорлобго аталган суратлар да бардылар. Суратчыны кең сейир дүйнөсү аны суратларында ачык көрүнөдү. Чөпчөлөн Ахмат Берден Расул жаңылыклар. Кичерни халк ансамбли Эльбрус республиканын 100 жылдыгына жоролап Эресейни 5 шаарында болгонду. Анысынан хабар айтады халк ичтан Узумурат. 40 жылга жуук заманны республиканы эмда тыш куралларын кубандырып турган белгилүү ансамбль Эльбрусно экинчи туру болду. Мындан алга ала биринчи турбула карнаш республикаларыбызда болгон эдиле. Бу жол ала Эресейни 5 шаары Казань, Волгоград, Самара, Ульяновск, Тольяттиде болдула. Барган жерлеринде ансамбльге жылуу түбөдүлө. Бу арыу тепсеул байрамга кошулган адамлар аланы сахнадан кетерлерин, излемегенлерин улуу хар суруп билдирдиле. Россияны шаһарларында, областьларында көргүздүк кесибизди, искусствобузду, тепсеулерибизди, музыкабызды, затта биздин программабызда тепсеуле музыкада жырлаган алай күрөшмөйбүз. Сонра биз барган жерде бек ашкы, бек аламат карап сахнаны
біз да жараттық, ала да біздің жаратқанша көрдік. Былай сүйі бала қалай тайым. Концертлеге жүріп айлай тұрған, алла үрен тұрған білетілед ала. Сонра ар барған адам, именно былай сүйіп барған адам бұлар. Волгоградта кесі бізді жердешілерімізге түбедік, ала да келген әлі көбірлі, милет та көбірлі. Құрып башқа милетлер қалалы, ала келген әлі. Жолымыз да біргесе қиынырақ болса да, бек жаратып келдік барған жері бізді. Еткен іші бізді, алығымызға қарағаларында жараттық. Аллаха шүкір, етіп келеміз деген затыбызды етіп келдік. Аллыбызға қарағалыларда ол сөровіні аржаны Кавказ міллет азырақты да, бейгі қаралы аллыбызға да. Ол еткен затыбызды жараттыла жараттық деп ашықтан да ашықлап сөрештілі. Біз да бізге ол керекті да. Қуандық алай болғанына. Ансамбліні репертуарына Кавказ халқыланы тепсеулері кередіре. Анда харбер милетіні да культурасы, тарихи әрі сұратланады. Жиылған адамлама ол затлабла шағырей болып, түрлі-түрлі тепсеулеге сейірсініп, жаратып қарай еділе. Мына жаңы тепсеулікле алғанбыз, жашықла алғанбыз, қышықла алғанбыз. Бек күшлі сәбілі. Келіп қаманда күрешкелей туралла біз да күрешеміз. Мына жаңылан алып бардық. Дүнчум ағалай программаны алдынан артына дәрі өберген затыбызды тап батаза лабиринчі концертті бір кесек дәметтілі. Аннан сонра болған концертті де бірдаламан. Дүнчум ағалай кеслерін ұлы артистлі чат тұтып ала келділі. Барымыз да қуандық. Қысшықлаға да жашықлаға да Аллах разы осын. Мұнан арда Аллах саулық берісін алаға. Жиылдық, жолға шықтық. Беш шахарда болдық. Харзатта мейік даражада өтті деп айталық біз. Хар шахарны кесіне көрі концертілі да алай өттілі, ол жиылы ола да. Сонра біз, бізіне дегенім, Эльбрусының болған концерті да Қарачай Черкесінің 100 жылылығына аталып барады да. Ол жаныбла да бары ет концертілі, сонра біз анда фестивальға да түштік. Хар шахарда бір жерде губернатор, областный губернатор алыбызға қарады. Бір жерде қайдам тамада қауым мы дерек ме? Құрал құлықшылар, бір жерде министр культуры, бір жерде да малай-малай жер-жерде алыбызға да қарап, барысында бегәрі ұқалда болды. Миллет көп, адам көп. Бұл пандемиян заманында залыны бек толтырға да қорқа елі. Пандемияға көре аншылақ, болған жерде да аншылақ. Әнді қысқа заманда әресейіні әм ұлы маданият аралығы Санкт-Петербургта, ара шахары Москвада, әмді башқа ұлы шахарлада бұқалық сүйген коллективіне концерті болдықтың. Аны ызыблауы ансамбліні гастроль программасында Европаны, Азияны, әмді түрк құралланы қуандыры мұраты барды. Субай қызла, жигит жашыла миллет киімлені киіп, әлі тепсейділі. Алаға қарғалланы жүреклері қуаныштан толады. Тепсеучілені чемерліклері, оркестріні ішін ұста білгені, тамаданы бет жарықлы орнын толтырғаны ансамбілге күш қару беріп, талай күнні гастролляны мейік даражада өттірділі. Халқымызға сый келтірген Эльбрус бұ жолда алчы, белгілі, халқ сүйген ансамбіл болғанын білдірді. Халкечілені Зумрат Бердилан Расул, жаңылықла. Бағалы қараушылар, сізіне рекламадан сонра берулерімізге қарарға шақырамыз. Аннан сонра да Иңгірде 17 сағатта 8 мартта аталған қуанш беруіміз да болмақты. Анда белгілі тұшыруларымыз Врачла Мекерлана Фатима Бұрлақланы Роза, дағы да школының директоры Орыслан Зурида, дағы да башқаланы үсінден барлықты сөз. Сүйген артистеріңізіне жұртшыларыңыздың да көрдіңіз, ештіріксіз. Мұны ба жаңалық барымызды бошайбыз, сау қалығыз, әсен көрішейік.